Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көк тамырға инъекция енгізу техникасы. Сабақтың мақсаты көк тамыршылық инъекция жасаудың көрсеткіштерін және қарсы көрсеткіштерін, егуден кейін болатын асқынуларды, дәрілік заттарды көк тамыр ішіне енгізу техникасының іс-әрекет алгоритм дағдыларын көрсетемін. Көк тамырға инъекцияны орындауға қажетті құрал-жабдықтар: дәрігердің тағайындау парағы, бір реттік қолданылатын шприцтер, лоток, спирттелген салфеткалар, дәрілік ерітінді, залалсыздандырылған қолғап, клеенкалы жастықша, резеңке бұрау, салфетка, дезинфекциялық ерітіндіге арналған контейнер, шокқа қарсы жиынтық, қауіпсіз жинауға және жоюға арналған А және Б контейнері. Көк тамырға инъекция орындау іс-әрекет алгоритмі. Пациентке ем-шара мақсаты мен барысын түсіндіріп, оның келісімін аламыз. Сәлеметсіз бе? Мен сіздің дәрі егу бөлмесінің мергерімін. Сізге дәрігердің тағайындауы бойынша көк тамырға инъекция жүргізуді тағайындаған. Сіз келісіміңізді бересіз бе? Көк тамырға инъекция енгізбес бұрын залалсыздандырған қолғапты дайындаймыз. Қолғаптың бүтіндігін, жарамдылық мерзімін тексереміз. Қазақстан Республикасының Денсаулық сақтау министрінің 2022 жылғы 2 желтоқсандағы номері 151 бұйрығына қосымша инфекциялардың алдын алу қағидаларына сәйкес қолымызды сұйық сабынмен және сумен жуамыз және құрғатамыз. Осы реттілікпен антисептикпен қолымызды өңдейміз. Залалсыздандырылған қолғаптың орауын ашып, қолғапты киеміз. Қолымызға ораудағы бір рет қолданылатын шприцті алып, оның жасалған күнін және саңылаусыздығын тексереміз. Сол қолымызға ораудағы шприцтің поршенімен жоғары қаратып аламыз, поршен жағынан орауды ашамыз. Ораудағы шприцті шығарып, иненің канюлясын шприцтің ине астындағы конусына жалғастырамыз. Иненің өткізгіштігін тексереміз. Қолымызға дәрілік ерітіндіні алып, препараттың атын, оның қоюлығын және дозасын оқимыз. Ерітіндінің сақталу мерзімін және сыртқы түрін тексереміз. Ампуланың мойнын тері антисептигімен жоғарыдан төмен қарай тазартамыз. Мақта шаригімен ампуланың мойнын орап, кесетін жерді сүртіп, ампуланы жылдам қозғалыспен сындырамыз. Сол қолдың екінші және үшінші саусақтары арасына ашылған ампуланы аламыз. Оң қолға құрастырылған шприцті аламыз. Екінші саусақпен иненің канюлясын, бірінші, үшінші, төртінші саусақпен цилиндрді, бесінші саусақпен поршенді ұстаймыз. Оң қолмен поршенді төмен қарай тартып, ампуланың түбін жоғары көтеріп, дәрілік ерітіндіні ақырын сорып аламыз. Ерітіндіні сорып алған соң, инені ауыстырып, инъекцияға арналған инені кигіземіз. Бір рет қолданылатын шприцпен жұмыс істегенде, ораудағы басқа залалсыздандырылған инені пайдаланамыз. Пациенттің шынтақ астына валидті орналастырамыз. Шынтақ буынында қолды максималды жазу үшін. Иықтың ортаңғы бөлігіне салфетканың үстіне бұрауды байлаймыз. Оның бос ұштары жоғары қарай бағытталған болуы керек. Карий жілік артериясында тамыр соғуы өзгермеуі керек. Пациенттің жұдырығын бірнеше рет қысуын және ашуын, сосын оның қысуын сұранамыз. Білегін қол ұшынан шынтақ бүгілісіне қарай пальпациялап, көк тамырды зерттейміз. Ең көп толған көк тамырды табамыз. Қолғапты тері антисептигімен тазартамыз. Инъекция енгізетін аймақты тері антисептигімен 2 рет тазартамыз. Бұл қолға шприцті алып, екінші саусақпен иненің канюлясын, бесінші саусақпен шприцтің поршенін, үшінші, төртінші, бірінші саусақтармен цилиндрді ұстаймыз. Шприцте ауаның жоқтығын тексереміз. Сол қолдың үлкен саусағымен шынтақтың бүгілген аймағының терісі шетіне қарай тартып,
қолдағы шприцтің қалпын ауыстырмай, иненің қиығын жоғары қаратып, көк тамырға қатарластыра тамырды тесеміз. Сосын абайлап иненің 1/3 ұзындығын қуысқа түскен сезгенше көк тамырға енгіземіз. Поршенді өзімізге қарай тартқанда шприцте қан көрінуі керек. Иненің көк тамырда екеніне көзімізді жеткіземіз. Сол қолмен бұраудың бір бос шетін тартып шешеміз. Пациенттен жұдырықты ашуын сұраймыз. Ине көк тамырда екеніне қайтадан көзімізді жеткіземіз. Шприцтің қалпын өзгертпей, сол қолдың бірінші саусағымен поршенді басып, жаймен дәрілік ерітіндіні көк тамырға енгіземіз. Залалсыздандырылған, спирттелген 3-ші мақта шаригін тесілген жерге басып, инені шығарамыз. Деген салфетканы Б контейнеріне саламыз. Қолданылған заттарды Б контейнеріне саламыз. Лотокты дезинфекциялық ерітіндісі бар ыдысқа саламыз. Қолғапты шешіп, қолымызды жуып құрғатамыз.